Армысыздар, тікелей эфирде Алтай ақпарат, студияда Сая Жарасқызы, хабарымызды республика жаңалықтарынан бастаймыз. Қасым-Жомарт Тоқаев бүгінгі сайлауда дауыс берді. Ол таңғы сағат 9-ға қарай Елордадағы оқушылар сарайында орналасқан нөмір 29 учаскеде таңдауын жасады. Содан кейін шағын баспасөз мәслихатын өткізіп, журналистер сұрағына жауап берді. Тоқаев бүгін өте маңызды тарихи күн екенін атап өтті. Ел президенттігіне кандидат Мейрам Қажекен дауыс берді. Ол өз таңдауын жасау үшін таңғы сағат 11-де Астанадағы нөмір 66 мектеп-лицейінде орналасқан нөмір 113 сайлау учаскесіне барды. Үміткер мұнда жұбайымен және қызымен бірге келді. Кәсіби әлеуметтік қызметкерлердің ұлттық альянсы атынан президентке үміткер Қарақат Әбден сайлауда дауыс берді. Ол нөмірі 135-ші сайлау учаскесіне барып, халықпен бірге өз таңдауын жасады. Үміткер мұнда ата-анасымен келіпті. Бұл сайлау учаскесіне 1795 адам тіркелген. Қазақстан Республикасы президенттігіне үміткер Жигули Дайрабаев алғашқылардың бірі болып дауыс берді. Ол Елордадағы нөмірі 396-шы сайлау учаскесіне отбасы мүшелерімен бірге келген. Таң сәрісімен өз таңдауын жасап жатқан халықтың қарасы көп. Президенттікке кандидат Нұрлан Әуесбаев та дауыс берді. Үміткер саяси аламанға жалпыұлттық социал-демократиялық партияның атынан қатысып отыр. Кандидат таңертең Көктал шағын ауданында орналасқан нөмір 198-ші сайлау учаскесіне келіп, өз таңдауын жасады. Президенттікке үміткер Салтанат Тұрсынбекова Елордадағы дауыс беру учаскесіне келді. Кандидат Астанадағы Түркістан көшесінде орналасқан 107-ші сайлау учаскесіне өзінің сайлау штабының қызметкерлерімен келді. Салтанат Тұрсынбекова қазақ аналары дәстүрге жол республикалық қоғамдық бірлестігінің атынан ұсынылған еді.